Шым қаладағы түнгі студияның қонағын ортаға тағы да шақырайық. Қазақ эстрадасының жарық жұлдызы, қазақ эстрадасының корифейі, өздеріңіздің жерлестеріңіз Сейфуллин Жолбарыс, ортаға келіңіз. Қайырлы кеш, қош келдіңіз бағдарламамызға. Сейфуллин Жолбарыс ағамызға бір құрмет қошеметтеріңізді көрсетіп қойсаңыздар. Сейфуллин Жолбарыс осы Шымкент қаласы Арабат ауылынан шыққан. Дұрыс па, Арман? Сейфуллин ағамыздың бір жақсы жері, қазір өзінің үлкен баласы 14-те, баласынан қалған киімді киіп жүре береді, спокойно. Сондықтан да, Сейфуллин аға, бүгінгі тойға кешігіп келген себебі, бағана таңертең бірге Алматыдан ұшып келдік, бірақ осы әртіс көйлегін ұмытып кетті үйде. Ұмытады бұл кісі, үлкейді, былтырғыдай емес, көп нәрсені ұмытады. Өзінің атын да ұмытып жүр. Бір тойға барсам, мен Құдай берген бекішпін деп қуып жүр десең, ойны айтам. Сондықтан да Сейфуллин аға қош келдіңіз. Бүгін енді Мейрамкүл анамыздың 70 жас мерейтойында бала шағалары қонақтарына бір ерекше сый сияпатты тарту еткен болатын. Ол лотерея, бірақ бұл лотереяға сіздің қатысыңыз жоқ. Сондықтан да анамызды құрметтеп, қошеметтеп, ерекше ілтипатыңызды, ықыласыңызды білдіріп келгеніңіз үшін көп-көп рахмет. Анамызға тілек лебізіңізді арнап, ары қарай әуезді әніңізді бізге паш етсеңіз. Құрмет қошеметтеріңіз Қазақстан Республикасының халық әртісі Сейфуллин Жолбарыс. Ассалаумағалейкум ағайын! Болмайды, чё так пассивно? Мейрамкүл апамыздың тойы осылай бола ма? Ассалаумағалейкум ағайын! Ай, бәрекелді. Апамыз бен атамыздың жасын берсін. Барлығымыздың үйімізде осындай той болсын. Мейрамкүл апамыз бен Жолдасбек атамыз бірге болып, бала шағалардың қызығын көре берсін. Ал енді барлықтарыңыз қазір ортаға шығып билейсіздер. Как всегда мен көрінбей қалам, но сіздер уайымдамаңыздар, мен сіздердің орталарыңыздамын. Меня будет плохо видно, но будет хорошо слышно. Барлықтарыңыз ортаға той құтты болсын!
келесі әніміз «Давайте похудеем на 3 килограмма». Келді! Так, орнын тұрғанына өзім саған қазір. Кто сегодня не танцует, тот кто Абдуллин. Келді! Хай! Келді, қыздар! Поджигай, зажигай, зажигай.
кешіміздің сәнін келтірген Сейфуллин Жолбарысқа бір қошеметтеріңіз.